Мексикаға Патрисия атты дүлей дауыл таяп қалды. Осыған байланысты Халиска штатының билігі 50 мың адамды шұғыл түрде қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Олардың арасында тұрғындармен қатар туристтер де бар. Желдің жылдамдығы сағатына 260 шақырымға дейін жетеді. Ал толқындардың биіктігі 10 метрден асады. Бірқатар штаттарда төтенше жағдай жарияланды. Жергілікті билік Патрисияның соңы жарты ғасыр ішіндегі ең күшті дауыл болатын түрі бар деп қауіптеніп отыр.